Саламсыздар, студияда Райл Доңғар. 1994 4-ті сенбіге арналған ауа райы болжам мен таныс болыңыздар. Қазақстанның солтүстік және орталық өңірлерінде күн бұлтты, жауын шашынсыз, сынап бағанасы күндіз 0-ден минус 6 градус аралығын, түнде минус 13 градусты көрсетеді. Көкшетауда күндіз минус 2 градус, түнде минус 8 градус. Қостанайда көшпелі бұлт шығады, ауа температурасы күндіз 0 градус, түнде 8 градус, 0-ден төмен. Петропавлда жауын шашынсыз, сынап бағанасы күндіз минус 1 градусқа дейін, түнде минус 8 градусқа дейін төмендейді. Павлодарда көшпелі бұлт шығады, күндіз 3 градус, 0-ден төмен, түнде минус 9 градус. Қарағандыда ауа температурасы күндіз минус 6 градус, түнде 13 градус аяз. Синоптиктердің болжауынша, Қазақстанның батысында көшпелі бұлт шығып, кей жерлерде қар аралас жаңбыр жауады. Ақтөбеде күндіз плюс 2 градус, түнде 0 градус. Оралда көшпелі бұлт шығып, қар аралас жауын жауады. Ауа температурасы күндіз плюс 1 градус, түнде 6 градус, 0-ден төмен. Атырауда да көшпелі бұлт шығады. Сынап бағанасы күндіз плюс 6 градусты, түнде 0 градусты көрсетеді. Ақтауда күндіз плюс 12 градус, түнде 8 градус, 0-ден жоғары. Қазақстанның оңтүстік өңірлерінде жаңбыр жауы ықтимал. Ауа температурасы күндіз плюс 1-9 градус, түнде минус 4 градус. Түркістанда көшпелі бұлт шығады, күндіз плюс 8 градус, түнде минус 1 градус. Қызылордада күн ашық болғанымен суық. Ауа температурасы күндіз плюс 1 градус, түнде 4 градус, 0-ден төмен. Шымкентте көшпелі бұлт шығады, жаңбыр жауы ықтимал. Сынап бағанасы күндіз плюс 9 градусқа дейін көтеріліп, түнде плюс 2 градусқа дейін төмендейді. Таразда күн бұлтты, аздап жаңбыр жауады. Күндіз плюс 4 градус, түнде 2 градус, 0-ден жоғары. Талдықорғанда да күн бұлтты, қар аралас жауын жауады. Ауа температурасы күндіз плюс 1 градус, түнде минус 1 градус. Қазақстанның шығысында қар жауы ықтимал. Өскеменде күн бұлтты, қар аралас жауын жауады. Күндіз плюс 2 градус, түнде 3 градус, 0-ден төмен. Семейде де күн бұлтты, қар жауады. Ауа температурасы күндіз минус 1 градус, түнде 4 градус аяз. Алматыда көшпелі бұлт шығып, аздап жаңбыр жауады. Сынап бағанасы күндіз плюс 3 градусты, түнде плюс 1 градусты көрсетеді. Елордамыз Нұр-Сұлтанда күн бұлтты, күндіз минус 6 градус, түнде 9 градус аяз. Хабар телеарнасының метео қызметі сіздерге көтеріңкі көңіл-күй мен мықты денсаулық тілейді. Коронавирустан вакцина өзіңізді және жақындарыңызды қорғауға көмектеседі.